Ақштың Вайоминг штатында орман өрті өршіп, жүздеген адам үйлерін тастап кетуге мәжбүр. Қауіп төнген аудандардан тұрғындар жаппай көшіріліп жатыр. Соңғы деректер бойынша тілсіз жау туристер көптеп баратын Гранд Тетон мен Йеллоустоун ұлттық саябағына жақын аймақтарға жетті. Ал Рузвельт өңірінде 40 мың гектар егістік алқабы күлге айналған. Қазір орман өртіне нақты не себеп болғаны белгісіз. Күз басталғалы Вайомингте мұндай оқиға осымен үшінші рет тіркелді. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше лапылдаған жалынды сөндіруге жүздеген өрт сөндіруші жұмылдырылды.